президент өзі қайта сайланған кезде көптеген уәделерді берді, өзінің бағдарламасын жариялады. Сол жерде көп нәрсе айтылған. Екі бірдей ұлттық құрылтайды айтуға болады. Бұл ұлттық құрылтайдың алғашқысы ұлттың ұясы Ұлытауда өтті, екіншісі киелі Түркістан жерінде өтті. Бұл жерде сол жерде мысалы президенттің өзі баяндамасында көп нәрселерді айтты, мысалы бүкіл салалар қамтылды. Оның ішінде мысалға қарап отырсаңыз, жаңағы кинода, жаңағы мәдениетте тіпті жаңағы бәрі қамтылған. Ал соның ішінде мысалға президент өзінің алдындағы ұсынысы бойынша атқарып жатқан жұмысқа біз мысалға мына нәрсеге риза боламын. Өзім жеке тарихқа қатысты. Президент өзі ұсыныс айтты, ұлт тарихының академиялық үлгісін жазуымыз керек деді. Енді біздің бүгінгі тарихымыз кімнің ықпалымен қалай жазылғаны белгілі ғой. Ал енді дәл осы нәрсені тарихты жаңғырту, тарихқа жаңаша көзқараспен қарау және соның ұлттың тарихын, қазақ тарихын, Қазақстан тарихының академияға үлгісін жасау ол үлкен ауқымды шаруа. Одан кейін жаңағы әдебиетке де көптеген жақсы өзінің идеяларын айтты. Ол мысалға қарап отырсаңыз, сол жердегі ұлттық құрылтайда айтылған мәселелер ол министрліктің назарына алынған. Министрлік сол арқылы біздің ұсыныстарымызды қолдайды және өздерінен де сондай ұсыныстар беріледі. Сол арқылы жаңа әдебиетте өзіндік жаңағы бір шарапатын көріп отыр деуімізге болады.